Марат Мұхтарұлы, былай звондай беруге болмайды ғой? Мен өлейін деп жатырмын. Не? Қалай, не болды? Что-то тоңып жатырмын мен. Походу все, мен өлетін шығармын. Тездетіп менің заводыма келесіз бе? Мен кабинеттемін. Жақын жерде ешкім жоқ па? Соларға звондасаңызшы. Мен өлейін деп жатырмын дейін білейін. Мен сізге ғана сенемін. Жақсы, қазір келемін. Марат Мұхтарұлы. Сюрприз! Вы ни хрена не умирали? Нет, не умирал. Неге олай істедіңіз? Но енді мен сізді жай шақырсам, сіз келмес едіңіз ғой. Оның үстіне қазір телефон соқсам, сіз жауап бермейсіз. А мен білемін, сіз өте мейірімді жансыз. Сондықтан осындай тактиканы таңдауыма тура келді. Қысқасы, менің сізге бір сюрпризім бар. Какой еще сюрприз? Карина Ринатқызы, мен сізді құттықтаймын. Енді жиі кездесіп тұратын боламыз. Мен сіздің құжаттарыңыздың бәрін дайындап қойдым. Қысқасы, сіз енді осы заводта жұмыс істейтін боласыз, иә. А? Да. Не дейсіз? Ну, конечно, енді мен сіздің құжаттарыңызды өзім жинастырған жоқпын, но мен енді отдел кадров емеспін ғой. Ну, Құдайға шүкір, сөздер бар. Тоқтаңыз. Мен ештеңе түсініп тұрған жоқпын. Сіздің ана бұрынғы офисіңіз бар ғой? Сол маған вообще ұнамайды. Ол, во-первых, алыс, ал во-вторых, сіздің осы жердегі офисіңіз бар ғой, мына менің кабинетімнен де жақсы. Қалай сіз менің келісімсіз, менің құжаттарым жинап жүрсіз? Елка, это же просто образно. Для красивой фразы. Сіз маған олардың бәрін жібере саласыз, а мен аламда оформить етіп жіберем ғой. А менен сұрауды ұмытқан жоқсыз ба? Мүмкін мен келіспейтін шығармын. Сіз өзіңіз айтқан жоқсыз ба? Что сізде клиенттеріңіз аз. Ал енді бұл жерде болсаңыз, сізде клиент көп болады. Оның үстіне жиі кездесетін боламыз. Сосын мен психологтардың қанша айлық алатынын білдім ғой. Соны міндетті түрде қағазға жазу керек па? Ешкім жоқ, былай ете салсаңыз болады ғой. Просто кинодағыдай болсын дегенім ғой. Мынау сіздің алатын ақшаңыз болады. Жаман емес, бірақ мен өз офисімде отырып осындай ақша таба аламын. Жа, сіз мен түсінбей тұрсыз. Бұл бір апталық. Да? Мен жұмысқа қашан кіріссем болады? Тадам! Қалайсың? Сәлем. Кішкене кешіп қалдым, ренжімеші. Бұл не ғой? Овощи. Короче, гүл әкелем деп ойлағым ғой негізі. Ақшам бар, шүкір жетеді. Просто андай оригинально болсын деген ғой. Гүл деген қорап қалады ғой. Тоңдырып тастаған өткен гүлім қорап соқ қалды, еккен гүлім дейді. Сол? Шөп жеп жат дейсің ғой. Конечно. Сап қойсай сумкаға. Иә, оригинально. Бірақ енді қайталанбасын. Ұнамай қалды ма? Жоқ, бұны айтпаймын. Кешіп келгенімді айтам. Ой, енді кешікпеймін сен. Сені күтіп отырамын ғой наоборот ресторандарда. Официант? Чатам, жаңа жұмыс орныңыз қалай? Маған кабинет ұнады, жайлы екен. Бірақ осы уақытқа дейін ешкім келген жоқ. Заводта жаңа психологтың келген точно бәрі біледі ма? Да, официально бәріне хабар берілді. Уф, ё-майо. Мен главный адамға айтуды ұмытып кетіп. Жақсы, мен қазір келем. Пойду таргет запущу. Марат Мұхтарович, Да? мен сізге көбірек салдым. Ай, Даригуша, добрый душасың ғой. Аш болсын. Менен де саған бір бонус болсын. Біздің заводқа жаңа психолог келді ғой, естідің бе? Сен давай тездетіп уақыт тауып бар оған. Асық. Ода пока адам аз. Давай. Маған психологтың керегі не? Мен псих емеспін ғой. Ой, сен вообще өткен ғасырда өмір сүріп жатыр екенсің ғой. Оған бар ғой, мына шоу бизнестің тең жартысы барып жүр ғой. Ол еруында оған даже мен барып жүр.
Тау что? Сен әңгімелескенді жақсы көресің ғой? Өзің ойлашы, сен онымен әңгімелесесің, еще саған пайда болады. Кайф қой. Давай. Барайын, е? Давай. Я. Болды жігіттер, демалайық. Қарын ашып кетті барып, обед жейік. Айтпа. Бүгін Дариқта де қуырдақ істеймін деген ғой. Сен сонда қуырдақ жейсің бе не? Жеймін. Мен ойлағам сен травоядный деп. В смысле? Ну енді оленёноктар обычно не жейді? Өсіп көп сөйлегенше бар ғой, көп жұмыс істемейсің бе сендер? Қабдол, жұмыс туралы сен айтпай қойшы. Өзің жұмысқа кешіп келесің, еще бізге бірдеңе дейсің. Ол мейіздің кесірінен заводқа көпке кіре алмаған. Екеуің дофига приколистсіңдер ме не? Все, кешірші досым. Айтпақшы жігіттер ана, парковкада кім еді? Санта-Клаусты көрдіңдер ма? Сол, бір оленёнок жетпей жатыр дейді ғой. Мен барып сол Санта-Клаус шығарып жіберейін көмектесіп. Сендер жұмыс істей беріңдер, артынан обед жеймін өзім. Қуырдақ жеймін, қуырдақ. Бала ма? Марат Мұхтарович, адам отыр ғой? Осы жұмыстағы дядялик бар ғой. Жаман ақ көңіл, Бұрыннан жасайды ол деген бізде. Чепеш қой жүрген жері жоқ. Спасибо. Айка, давай да романтичный жасайықшы. Қалай? Типа счет төлемей қашып кетейік. Қойшы, ақшан жоқ па не? Ақша жоқ деме. Ақша бұйырса болады де, келеді де. Сөйтіп айт, хорошо? Ойнап айтам, ақша жетеді. Осы заведение сатып алсам да болады, например. Просто андай бір есте қалсын деп, қызық болсын деп қойын кинодағыдай. Короче, план мынандай. Мен бірінші шығамын, типа темекі шыққан сияқты. Артынан сен шығасың. И дальше кетеміз екенбіз. Серьезно ма? Прикольно же? Ладно, давай. Когда будем с твоими друзьями знакомиться? Ну, в этом месяце будем. Эй, на этой неделе познакомимся. На этой. Полин, на днях, давай на днях познакомимся. Сегодня, хочешь? Сегодня. Сейчас познакомимся. Сейчас познакомлюсь с друзьями. Кабдол, ну я серьезно. Ну ладно, я тоже серьезно. На этих выходных точно познакомлю. Честно. Честно. Я так рада. Вообще, у меня есть для тебя хорошая новость. Хочешь зарплату с меня? Точнее, подарок. Хочешь? За что это? У меня же день рождения зимой. Это тебе. Ой, Просто потому, что ты у меня самый лучший. И, кстати, подарки можно дарить не только по праздникам. Запиши себе это куда-нибудь. Болт, запишу куда-нибудь. Йо, рахмет. Классно.
Все. А почему ты не надеваешь? Тебе разве не понравилось? Жоқ, понравилось ғой просто. Ну, нельзя же буду переодеваться. Я рада, что тебе понравилось. Да, рахмет. Бет әкелші, Полин. Кабдол! Ей, Полин, бері келсейші. Полин! Ой, Мәке, психолог үшін рахмет. Бір рахаттанып күшті болып қалдым ғой тура. По идее бар ғой, сен текке бардың ау деймін. Мен ол туралы такой услышал. Прям өсек деген целый вагон там. Да? Қандай өсек? Саған ғана айтайын. Шоу бизнестің тең жартысы оған барып жүрген есіңде ме? Иә. Олар неге нервный? Олар неге скандал жасайды? Бәрі сол үшін. Марат Мұхтарович, сіз айта береді екенсіз, иә? Енді олардың жұмысы сонда нервный емес па? Ана психолог Карина Ринатова. Енді сонда нервныйлармен жұмыс жасап жүрген нағыз ерлік қой, ә? Нағыз профессионал ғой ол. Ой. Малика, Жандос? не істеп жүрсің мұнда? В смысле? Мен собеседованияға келдім. Қандай собеседование? Сен сауатсызсың ғой? Екі сөздің басын қоса алмайсың ғой. 4-ақ класс бітірдің ғой сен. Ну, тебя же послать смогла. Короче, неге жұмыс істемейсің? Басым қатырмай. Не? Сен шешесің ба, мен қайда жұмыс істейтінімді? Я, мен шешем бұл заводқа кім жұмысқа кіреді, кім жұмысқа кірмейді, бәрі мен шешем, түсіндің ба? Мен шешем дейді ғой. Көреміз деген фильмнің фразаң қайда? Короче, басым қатырмашы, Малика. Көп сұрақ қойып жатсыз, кетші бар жұмыстан. Бұл не шу? Мынандай сұлу әрі нәзік қызбен неге ұрысып тұрсың, Жандос? Менің атым Марат Мұхтарұлы. Мен осы заводтың бас романтигі, бас инженер боламын. Танысқаныма қуаныштымын. Менің атым Малика. Мен мұнда жұмысқа тұру үшін келдім. Бірақ менің бұрынғы жігітім бұған қатты риза емес сияқты. Жігітім. Сендер уже ересексіңдер ғой. Жарайды, бұның бәрі артта қалсын. Тем более сендерге. Мына кәсіби навыктарыңды бірінші орынға қою керек. Жүріңіз, мен сізге отдел кадрдың қайда екенін көрсетейін. Жүріңіз. Жүріңіз. Сіз сонда жұмысқа тұруға келдіңіз ғой, да? Жүріңіз. Айка, О, рахмет, батты ғой. как я люблю. Жандос, бүгін саған келген қыз кім? Қай қыз? Малика ғой? Алыс туысқан. Білмеймін ғой, көргендер сендерді ұрысты деп жатыр. Ол сырт көзге сөйтіп көрінген шығар. Мен білесің ғой, қалай туысқандарым сыйлайтын ше. Хабарласпай келген соған ұрысқанмын ғой мен. Жарайды, сенейік. Вообще-то оны мен жұмысқа кіргізген. Қазір барам да басты қатырмай маған уақыт тап деп айтам. Барам да айтам. Так, а вы куда? Мне надо поговорить. Тут всем надо поговорить. А вы не знаете, кто я? Марат Мухтарович, я прекрасно знаю, кто вы, но, пожалуйста, становитесь в очередь. Привет. Ты что тут делаешь? Ну, я раньше закончила, вот решила тебя встретить. Вдруг тебя увидят. Кто? Ну, мы разве должны скрываться? Не увидят, а уведут. Тут же много мужиков. Ну, тем более, пусть знает, что я только твоя. Мы же еще с твоими друзьями будем на выходные встречаться. Да. Вот, мне же надо как-то с ними поближе познакомиться, пообщаться. Просто друзья на собрание оставили. Допоздна. Ну, возможно, не выйдут даже. Ну, жаль, конечно. А почему ты мой подарок не надеваешь? Я надевал. Просто что это особенный дорогой подарок. Ну, не хотелось испачкать. Ну, белая прям. Абдал футболканы ұмытып кетіпсің. Жоғалтып алма. Дорогой, значит. Полина, тоқташы. Мен кейін күні бойы Әйгерім, киіп жүрмін Петр! осыны. Заводта. Бірге келеміз. Давай, Қабдыл. Давай. Полина, стой. Полин.
Сен мына не істеп жүрсің? Шаруаң болмасын, понятно? Собеседованиенің екінші этабына өттім мен. Қайдағы екінші этап? Лучше сен үшін келіп жүрсің деп айтсашы. Сен үшін Жандос өзіне көп алмаш. Қаламызда жақсы жұмыс орындарының аздығына мен кінәлімін ба? Ой, давай өтірік айтпай қойық, пожалуйста. Істейм деген адамға жұмыс көп қалада. Бар мейкап істе, торт пісір. Да в конце концов, боди. Вот соны істесеш, ақшан көп табады олар. Мен нормальный жұмысқа тұрғым келеді. Ұялмайсың мана менің джинсовкамды қайтар давай. Қайтар давай, үйден іздеп жүрген кезде. Вечно осындай неприятный ситуация ғой сенің бар ғой. Сам виноват. Сәлем. Қалайсың? Сәлем. Кешіктің ғой. Ой, бір шаруалар болып қалған ғой. Қандай шаруа? Негізі айтқым келмеп еді, сенбейсің деп ойладым. Дұрыстап түсіндірсең түсінеміз. Короче, жаңа жұмысқа келе жатсам, жолда бір 9-10 жасар қыз ғой, жылап тұр, көмектесіңші аға, көмектесіңші жылап тұр да. Осы не болып қалды деп барған ғой, сөйтсем ағашқа мысығы шығып кеткен ғой, самай жылап тұр екен да. Сөйтіп мен тұрдым да ағашқа шықтым да, мысығымды жерге түсіріп берген ғой. Сол мәз болып қалды қыз сол жерде. Сол шаруа ғой. Шай ішіп жатсың ба? Косминді алып келейін, е? Ну, наконец-то. Сізге кіру қиын болды ғой. Келесі айға запистеріңіз толып тұр даже. Мен кіре алмай жүрмін ғой сізге. Хотя жұмысқа алған мен сізді. Кішкене обидно. Иә, бүгін адам көп болды. Бәрімен жұмыс істеу керек, сөйлесу керек. Бірақ, что-то 2 сағаттан бері адам жоқ. Да вы что? Ондай да болады екен. Наверное, бәрі проблемаларын проработать еткен шығар. Мүмкін? Кешіріңіз, ақшаны қай нөмерге жіберуге болады? Нөміріңізді айтып жібермейсіз ба? В смысле? Қалай? Міне? Жазып тұрмын. Міне, қабылдаудың 1 сағаты 20 мың. Хулигандар, наверное. Беріңізші көрейін. Марат Мұхтарович, еще и өзіңіздің нөмеріңіз жазып қойыпсыз. Ұялмайсыз ба? Келіңіз, сізді тегін қабылдаймын. Вообще-то мен тұрмын ғой мұнда. Сіз келесі болып кіресіз. Полина, привет! Я на работе. Вот, это мои коллеги. На этой неделе будем знакомиться. Вот, міне. Бәрін қонаққа шақырам, келесіңдер ғой, а? Все придут. Вот, міне, мынау Самат. Келесің ба, брат? Мынау Полина, мен қызым. Мынау мен қызым Полина. Привет, десей? Привет, привет. Мынау тоже келеді. Брат, мынау мен Полина, қызым. Все придут. Көрдің ба, олененка надел сразу. Мынау соны берген, Полина берген. Все, на этой неделе точно будем знакомиться. Пока. Ана қыз кім деймін саған? Сен онымен қалай жұлқылап сөйлескеніңді көрдім. Не өтірік айтасың маған? Жаңағы кісі ма? Ол мен туған әпкем ғой. Біз бұрында араласпай кеткенбіз, ұрсып қалғанбыз ғой. Содан кейін көріспедік. Сосын саған айтуға ұялып жүрдім да. Мен ол кісіге айттым, енді зауытқа келме деп айттым. Уәде берем, енді көрмейсің. Қалайсыңдар? Біздің жаңа қызметкер танысып қойыңдар. Есімі Малика. Өте қызық адам. Білмейтіні жоқ. Мына Галилео бар ғой, соның бүкіл бүксін біреуінде қалтырмай бәрін көріп шыққан ғой. Прикиньте. Айтпақшы, Жандос, мен Маликаның сенің бұрынғы қызың екенін білем.
Жо, сен уайымдама, жандос. Біз ол туралы сөйлестік, Малика, да? Ешқандай проблема болмайды. Это же прошлое. И тем более қазір сендердің Айгерім екеулеріңнің бұлай жақсы екендеріңді білем мен. Ну че, ладно, біз кеттік онда. Жүр, Малика. Мен қазір бәрін түсіндіріп берем. Шындығын как есть айтам саған. Әйгерім! Әйгерім! Байболат, шлагбаумды аш, балам келді. Молодец. Сәлем, пап, сағындым сені. Сәлем, мен де сағындым.